Қазақстандағы базалық мөлшерлеме бұрынғы 16,75% деңгейінде қалды. Ұлттық банк сәйкес шешімді осымен екінші рет қабылдап отыр. Монетарлы реттеуші аталған мерзімде инфляция көрсеткіші аздап төмендегенімен, түрлі тәуекелдер сақталған атап өтті. Мәселен, азық-түлік бағасы және теңге бағамының өзгеруі, сыртқы оқиғалар, сондай-ақ жалақы мен зейнетақының өсуі. Алдағы мамыр айындағы болжамда жаңа мәліметтер, оның ішінде жанар-жағармай мен тұрғын үй-коммуналдық қызметтер нарығындағы баға параметрі есептеледі. Келесі шешім 26 мамырда белгілі болады.